Саламатсыздар. Сұрағымыз бар сізге, қойып жіберетін бір сұрақ, мына жемқорлықты алдын алу шараларына байланысты. Жалпы сіз облыста сыбайлас жемқорлықты алдын алу шаралары қазір жүргізіліп жатыр ғой, соны жалпы сіз қандай жерде және қандай көздерден хабардар болып жатасыз жалпы? Бұқаралық ақпараттар құралдарынан және баннерлерден, жаңағы көшедегі және ана абоненттік төлемдер ғой, соның түбіртектердің арттарында, мысалы, көбіне көрсетіліп отыр жемқорлықтың алдын алу туралы. Алдын алу туралы флайерлер алып жатсыз ғой. Баннерлер. Сіз мысалы. Абонент ретінде алып жатсыз ғой сонда? Иә, алып отыр абонент А, ретінде. үйлеріңізге келіп жатыр Түбіртектің ғой? артында, мысалы, тұрады ғой сол Иә, жемқорлық. үйіңізге келіп жатыр. Үйге де келеді, иә. Сол жөнінен Біраз хабардарсыз ғой. жерде, иә, хабарландырулар. Жалпы сіз жүріп жатқан сыбайлас жемқорлық шараларына көңіліңіз тола ма? Иә, Қанағаттанасыз? толады, әрине, толады. Көңіліңіз толады. Енді мынау жалпы сіз сыбайлас жемқорлық көріністерімен өміріңізде бір рет болса да кездестіңіз бе немесе соның куәсі болдыңыз ба? А, жоқ, ондай Бірде бір кездескен кездескен.